облыс әкімі қала тұрғындарымен кездесті. Жиында Серік Шапкенов өңірде өзекті болып отырған жол, тұрғын үй секілді маңызды мәселелерге тоқталды. Оның ішінде Балықшы ықшамауданына тиісті тас жолдардың қашан жөндеуден өтетіні де белгілі болды. Толығырақ бейнематериалда. Қаладағы ең басты мәселе жол. Аймақ басшысы осылай деді. Ішкі жолдың 10% қанағатсыз жағдайда, немесе 50 шақырым жолдың 10 шақырымында асфальт жоқ. Атырау мен Құлсары қаласына ішкі жолдар салу мәселесі күн тәртібінен түспей келеді. Оның ішінде Балықшы ықшамауданына тиісті тас жолдар да бар. Әкімнің сөзінше осы автожолдарға тиісті құжаттама жасақталып жатыр. Балықшыға келетін болсақ, Балықшыда Абай даңғылын толығымен қазір аяқтайды. Ал қазір осы Қожақаев көшесінің құжаттарын бітіріп, экспертиза кіргізіп жатыр. Содан кейін бұл көшені ары қарай төсейтін боламыз. Соның ішінде атап өткім келіп, қазір екі этаждық осы Қожақаевтың бойындағы үйлерді бұзып уже болғаннан кейін, бұның орнын қазір қала ұсынып отыр, анадай үлкен сквер сияқты алаң қылып істеуді. Осы жұмыстарды біз міндетті түрде қараймыз, бұл жерлердің жеке және тағы басқа заттарға беріліп кетпеуін қадағалаймыз. Әлеуметтік мәселелер де әкімнің назарынан тыс қалмады. Жұмыспен қамту, ауыз су мен байланыс жүйелерін де тілге тие кетті. Интернет сапасы сын көтермейтіні рас. Аймақ басшысы шаруаны заң аясында шешуді ұсынды. Жиыннан соң 30-дан астам азаматты жеке сұрақтары бойынша қабылдады. Мына біздің жолда 28-44, 28-28-44 бар, 4 тон. Үш тонның алдына жаңағы не салынды? Жол, светлер салынды. А почему? Почему мына 28-дің алдына салынбай кетті? Оны еще свет қондырамыз деп келіп қопап қасып кетті. Сол күйінде тұсап та кетіп қалды. Менің жолдасым инвалид бірінші группта. Мен сол үшін келіп тұрмын. Мына жақта прошляндан шығарып кетті, мына жақта прошляндан шығарып кетті. Одан кейін кетті, ұшақтан кетті, көніп кетті, бірақ қопарып әлі тұр. Қала уақыт өткен сайын үлкейіп барады. Бұл да толғандыратын мәселе. Бүгінде облыс орталығында 404844 адам тұрады. Мұнда 73 мектеп, 23 денсаулық сақтау мекемесі, 15 спорт кешені және өзге де әлеуметтік нысандар бар. Бірақ уақыт өте келе бұл да аздық етеді. Сондықтан Атырау үшін инфрақұрылымды дамыту бүгінгі күннің басты мәселесіне айналмақ. Нұраймыр Сөмқызы, Нұрлыбек Бағыт, жаңалық қызметі.